Ел ішінде құжатсыз жүрген қырғыз азаматы Алматы қаласында автобус жүргізген. Оны 160-шы бағыттағы автобустан түсіріп алған полицейлер көліктің де жарамсыз екенін анықтап отыр. Бір жағына қарай кісіп кеткен автобустың жарамсыз екенін біле тұра ғасыр байтыр, адам тасуын тоқтатпаған. Автобус алдын алу шарасын өткізген жол сақшылары жолаушылар көлігін бағыттан алып тастады. Мегаполисте адам тасып жүрген жүргізушілер жол ережесін көп бұзады, дейді құқық қорғаушылар. Мысалға, рет жүрген екі күннің ішінде автобус, троллейбус, трамвай тізгіндеген жүргізушілер тарапынан 600-ден астам ереже бұзу деректері тіркелген. Енді қала тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз етуді мықтап қолға алған полицейлер жүргізушілермен қатар қоғамдық көлік парктерінің басшыларында жауапқа тартуды көздеп отыр. 600-ге жуық соңғы хаттаманың ішінде мына көбісі осы жүргізушілер ұялы телефонмен көп қолданады. Бір қатардан екінші қатарға сигналын қоспай ауысады, маневр жасайды. Қарсы бағытқа шығу бойынша мына екі ғана жүргізуші жауапқа тартылды осы екі күнде.